Қазақстанда ақыл есінің кемістігі бар адамдардың қоғамда өмір сүруі қиын болып отыр. Кәмелет жасына дейін өз бетінше өмір сүріп үйренгенімен бәсекелестік ортаға төтеп бере алмайды. Үнемі қасында қамқоршысы болуы керек. Сондықтан ондай адамдарды көбіне арнайы мекемелерге табыстайды. Осы ретте мамандар арнайы жоба ұсынып отыр. Мүмкіндігі шектеулі жанды жекеменшік пәтерге орналастырады. Қамқоршысы тек қажет кезінде барып көмек көрсетеді. Тіпті маңызды шешімдерді өз еркімен қабылдауға мүмкіндік жасалмақ. Мұндай тәсіл әлемнің көптеген елдерінде пайдаланып та жүр. Эти люди, ну, к сожалению, изолированы. Бұл адамдар өкінішке орай қоғамнан бөлініп қалған. Оларды қатарға қайта қосу бойынша біздің көп жылдық тәжірибеміз бар. Сонымен бөліскелі отырмыз. Жоба ойдағыдай жүзеге асса, бірқатар мәселелердің шешілетіні анық.